Облыс орталығында балалар арасында Junior Cup турнирі басталды. Дәстүрлі фестивальге тек еліміздің ғана емес, көрші Ресей мемлекетінің омбы, Қорған, Новосібір қалаларынан келген командалар да қатысып жатыр. Биыл турнирге қатысуға ниет білдіргендер саны едәуір артқан, 750-ге тарта бала жастар стадионында жиналды. Junior Cup турнирі дәстүрлі, бұйыл үшін жыл қатарынан өтіп отыр. Алғаш фестивальді ұйымдастырғанда облыс орталығында бар болғаны 22 құрама жиналған болатын. Бұйыл олардың саны 48-ге жеткен. 13 қаладан 750 қатысушы 2014 жылдан бастап 2018 жылға дейінгі балалар қатысып жатыр. Жыл сайын енді команда саны көбейіп жатыр. Бұлдан жылғы көбейіп жатыр қатысушылар саны. Мен ойымша өте үлкен қызығушылық балаларда осы турнирде. Турнирдің жаңа маусымында тағы бір ерекшелік бар. Енді кейбір ойындар YouTube-та тікелей эфирде көрсетіледі. Фестивальге Ресейден 10-нан астам құрама келген. Сондай-ақ Қостанай, Тараз, Астана, Көкшетау, Қарағанды және Петропавл қаласының футболшылары ойнайды. Менің жасым 9 жаста. Мен футболмен 4 жыл айналасам, 5 жастан бастап 4 жыл айналасам. Маған футбол спорты өте жақсы ұнайды. Себебі футболда өте жақсы жүгіру керек, допты тебуге керек. Сол себептен маған футбол спорты қаты жақсы ұнайды. Мен табыл футбол клубында ойнаймын. Мен арманым өте жақсы футболист болу. 3 жыл қатыстым. Мен осы табауда 1 жыл болдым. И уже күшті ойнаймын. Жарыс бәрі жақсы. Мен 1 жыл футболға барып жатырмын. Менде көп армандар футболда. Бірінші орын алуға, ең күшті футболист болуға арман бар. Мен ең сүйікті футболистым ол Роналдо. Роналдо ол мен Роналдоға қара футболға жарыс футболға бардым. Junior Cup турнирі 3 күнге созылады. Фестиваль соңында қатысушылардың ешқайсысы сыйлықсыз қалмайды. Жеңімпаздар кубок, медаль, алғыс хаттар және бағалы сыйлықтарға ие болады. Айнұр Досан, Қуан Рабдрахманов, жаңалықтар қызметі.